Көк айғырдың ерлігі, өмірде болған оқиға. Сонау 47-нің жазы болатын, деп бастады әкем әңгімесін. Ел еңсесін енді көтеріп, соғыстан құтылғанына 2 жыл болған. Халық күнкөріс қамымен бала-шаға колхоз жұмысынан қалмайды. Колхоз демекші, әуелгі кезде Қызылкедей, кейінгі кезде Карл Маркс атанған колхоз 2 бригададан тұрады. Бірін Ақсай, екіншісін Қарой деп атайды. Домалақ көлдің айналасы дарияны жағалай отырушы ек. Сол жылдары жазда колхоз бастығы шақырып алып, «Әбеке, сіз Жамбылдың Луговойдағы жылқы зауытына барып қайтуға қалай қарайсыз?» деді. Сәл ойланып, «Жарайды, барайын» дедім. «Онда ертең жолға шығасың. Ақша аударылған, өздері вагонға тиеп береді» деді. Ауданнан бір өзім, басқа ауданнан бір адамнан барады деп естідім. Ертесінде пойызбен Луговойға келген бойда асыл тұқымды жылқыларды аралап көрдім. Кілең жүзіктің көзінен өтетіндей сұлу сәйгүліктер, бірінен өтеді. Шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, қой мойынды қоян жақ бөкен саяқ деп әрқайсысына қарап тұра бергім келеді. Бір көкдөнен көз алдыма көлденеңдей берді. Тобы қораш, аяқтары шидей, өзі арық. «Осы көкдөненді аламын» дедім басшыларға. «Әу, қарағым, есің дұрыс па? Бұл айғыр болып жарытпайды, жетім қалған, уыз ембеген. Енді қалыпқа еніп келеді. Мұны бере алмаймыз. Сіздерге үйірге түсетін ірі, үлкен айғыр беру керекпіз. Келісім солай» деп көнбеді. «Мен осыдан басқа атты алмаймын» деп табандап отырып алдым. Менің көнбейтінімді білген соң, егер барған соң басшыларын қарсылық білдірсе, қайтып келемін деп әуре болмаңыз деп кесіп айтты. Жарайды деп мен келістім. Әлгі дөненді вагонға тиеп әкелдім. 1-2 бие сауып отыр едім, соларға қосып қойдым. Ауыл басшылары келіп, белдеуде тұрған жабыны көріп, көңілдері толмай ренжіп, барған соң ірілеуін, тәуірін әкелмейсің бе деп өкпесін білдірді. Мен оларға «Көр де тұр, бұл жақсы айғыр болады, шабысына да, үйірге де төзімді болады» деп дәлелдеп жатырмын. 1 жылдай менде болсын, баптап көрейін, бәйгеге қосып, бағын сынайын деп басшылыққа өтініш жасадым. «Жарайды, бірақ Әбеке, бұл атты өлтіріп алсаң төлеуге шамаң жетпейді» деп ескертті. Сонымен көкдөнен үлкен айғыр болды. Талай бәйгеге қосылып, аламанның алдын бермей жүрді. Ұзаққа сілтейді. Құйрығын көтеріп алып, көсіліп, қатарласып келе жатқан аттың жамбасына ауыз салып, өзінен оздырмайтын. Не керек, көкпарда, бәйгеде, осы Карл Маркстың үлкен көгінде, жұрттың аузында да осы ат жүретін болды. Көкайғырдың тұқымы да жақсы болды. Кіші Көкайғыр деген атпен бұл да ауызға ілінді. Колхоздың жылқысының тұқымы да бір шама жақсарды. Енді әңгіменің негізіне көшейін. Көкайғыр қартайып келгенде өзін қолға алып 5-6 биеге салып қойдым. Маусым айының іші болатын, дәл қай күні екені есімде жоқ. Сол түні күн шыға аздап дауыл болып жаңбыр жауды. Таңертең биені байлап шайға отырдым. Ол кезде аудан орталығы Жолағашқа паром арқылы қатынайтын еді. Дария көтеріліп, 2 жағынан су алып, паром жүрмей шамалы уақыт аралықта қатынас болмай қалды. Бірақ адамдарды жаяу жел қайықпен өткізіп жатқан. Біздің ауылда Нұрхан әкемнің жел қайығы болатын. Сонымен адамдарды Жолағашқа тасып жүретін. Бір күні жел көтеріліп, қатты толқын дарияның қақ ортасында қайықты аударып тастады. У-шу болып жылаған дауыс шықты. Дереу далаға шықсақ, қайық су бетінде төңкеріліп жатыр. 2 адам қайықтың жиегінен ұстап алған. Терең суға бір батып, бір шығып, «Құтқарыңдар!» деп жан ұшыра айқайлайды. Бірақ суға түсіп әлгілерді құтқаруға ешкімнің батылы бармады. Өйткені жағалауда жүгіріп жүргендер шал кемпір, бала шаға еді. Еркек кіндіктінің барлығы егіс басына кеткен. Міне,
Осы кезде дария жағасында үйірімен жайылып жүрген айғыр бір кісінеп алып суға қойды да кетті. Жұрттың бәрі аңтарылып қалған. Көк айғыр сол бетімен жүзіп барып, тура қайықтан аударылып қалған адамдарға барды. Батып бара жатқан екеуін қақпайлап құйрығын бұрғанда, ана екеуі бірі көк айғырдың жалынан, енді бірі сала құлаш құйрығынан жан ұшыра жармасты. Сол кезде жануар жағаға қарай ытқыды. Бұл кезде дария ауыздықталмаған, ені 1 шақырымға жетеді. Көк айғыр суды жағалай жағаға шықты да бір сілкініп алып, кісінеп үйіріне кетті. Әлгілер де жағаға жетіп талықсып құлады. Өздері куә болған кереметті ел көпке дейін айтып жүрді. Міне, иесін далаға тастамайтын жылқы жарықтық өзіне бөтен болса да 2 адамды ажалдан аман алып қалды. Киелі жануар ғой, деп әкем сөзін аяқтады. Оқыған Шығыс қызы.